Алматыда жаяу жүргіншілерге арналған тағы бір нысан жақын арада қолданысқа берілмек. Ол Есентай өзенінің жағалауы. Заманауи жоба тау бөктерінде демалушыларға арналған. Жаяу жүргіншілерге арналған демалыс аймағын алматылық әріптесім Арна Дүйсенде аралап қайтты. 300-ден астам ағаш пен 300-ден астам көп жылдық өсімдік егіледі. Бұл Есентай өзенінің жағалауы. Нақтырақ айтқанда Оспанов пен Керей Жәнібек көшелерінің арасы. Барлығы 4,12 шақырым. Қазіргі уақытта оның 1,18 шақырымы дайын. Қала әкімі Бақытжан Сағынтаевтың тапсырмасымен халықтың қауіпсіздігі үшін өзен арнасы нығайтылды. Жерде жүргізілген жұмыстар. Ол біріншіден өздеріңіз білесіздер, мына Есентай өзенінің су арнасын бекіту жұмыстары. Мына жағалаулар өздеріңіз көргендей, жағалаулардың бәрін, бұрылыстары бар, асты бар. Соның бәрін жағалауларын бекіту жұмыстары жасалынды. Сонымен қатар жаяу жүргіншілер жолын жасалынды. Заманауи жоба жас урбанистердің қолынан шыққан. Онда негізінен жаяу жүріп, таза ауамен тыныстап, демалуды қалайтындарға басымдық берілген. Яғни барлық материалдар экологиялық таза өнім. Оған қоса жасыл желекті мейлінше көбейткен. Мы делаем большой акцент на разработку. Біздің негізгі мақсатымыз жаяу жүргіншілер үшін жайлы жағдай жасау. Ол яғни бұл жерге адам көп жиналатын болса бір-бірімен қарым-қатынас жасайды. Күйбең тірліктен бір мезгіл арылып, таза ауамен тыныстануына мүмкіндік туады. Шынында, мұнда өзен арнасынан ағып жатқан суды тамашалауға арналған орын да қарастырылған және балалар мен спорттық алаң да бар. Жарық шамдар орнатылып, алдағы уақытта патрульдік полиция қауіпсіздікті қадағалайды. Бұл жерде көлік жүрмейді, тек адамдар ғана жүреді, таудың етегінде, таудың аясында, өзеннің жағасында. Бір ерекшелігі бұл жер қаншама жыл жабық тұрды. Бұл жерге адам аяғы да баспады, көп білетін адамдар ғана жүре алды. Мынандай жол, мынандай көше жарықтары, орындықтар, мынандай демалатын орындар бүлден болған жоқ. Жоба жыл аяғында толықтай аяқталады. Ал келер жылы су бөгетінен бастап, Медеу паркіне дейінгі аумақта жөндеу жұмыстары жүргізілмек. Арнат Дүйсен, Рашид Жексенбай, Атамекен Бизнес арнасы, Алматы.